Жалпы Қазақстан қалың қытайлық көрерменге кеңінен таныстырылмақ. Біздің ел туралы көп сериялы деректі фильмді әлемге киносаяхат жобасының мамандары түсірмекші. Бұған дейін арнайы шығармашылық топ Америка, Африка, Еуропаны аралап 72 мемлекетте болып қайтқан. Қытайлықтардың айтуынша, жаңа маусымда сапар қарқынды дамушы ел Қазақстаннан басталмақшы. Нина Ван CCTV кино телеарнасының тілшісі. Соңғы жылдары әлемге кино саяхат бағдарламасының жүргізуші қызметінде. Аталмыш бағдарламада Нина әріптестерімен әлемнің түкпір-түкпіріне саяхат жасап, қытайлық көрерменге шет мемлекеттер туралы қызықты кинолар ұсынады. Әлемге кино саяхаттың тұрақты 8,5 миллионнан астам көрермені бар. Біздің басты мақсатымыз көршілес елді қытайлық көрерменге кеңінен таныстырып, оларға Қазақстан туралы тек оң пікір қалыптастыру. 20 жыл ішінде жаһан мойындаған қарқынды дамушы елге айналған мемлекетті көруге өзім де асықпын. Екі апта ішінде киногерлер Алматы, Астана қалалары мен бірнеше облыстарды аралап, еліміз туралы әрқайсысы 20 минуттан тұратын 5 сериалды фильм түсіреді. CCTV телеарнасынан аптасына бір сериядан бір ай бойы Қазақстанды көрсетпек. Бұл фильмде Қазақстанның көне жаңа тарихы, мәдениеті, туризмге қолайлы жерлері және Экспо 2017 көрмесіне дайындық туралы айтылады. Аталмыш жоба Қазақ-Қытай қарым-қатынасының нығаюына сәлде болса ықпалын тигізеді. Бірнеше миллион көрермен көршілес ел туралы мол ақпарат алып, Қазақстанға деген қызығушылық артады. Бұл жайт екі ел арасындағы туризмдік қарым-қатынастың дамуына зор ықпалын тигізеді. Шынымен де, бұл фильмнен кейін елімізге қытайлық туристердің ағылуы бірнеше еселенуі мүмкін. Өйткені қытайлар бүгінде бүкіл әлемдік туристік өнімнің негізгі тұтынушысы болып табылады. Ал еліміз туралы фильмді тамашалайтын 8 миллионнан астам көрерменнің арасында тәжірибелі туристер баршылық екенде айта кеткен жөн. Дәурен Бауыржанұлы, Мұратбек Алмасхан, Бейжіңнен.